сабағымды бастайын. Қозғалысқа байланысты мәселе есептерді шешу үшін не істеу керек? Яғни бірінші есептің мәтінін түсініп оқу, одан кейін екінші теңдеу құрастыру. Яғни бізге қажетті теорияны танысып өтейік. Жол, қашықтық, арақашықтық дейміз, немесе жылдамдық, уақыт, иә, олардың белгіленуі біз бұрыннан таныссыз деп ойлаймын. СВТ, яғни біз ол мында такс қазір мында өзгермен, яғни жол, қашықтық, С өлшем бірліктері километр, метр, басқалайда болуы мүмкін. Көбісі осы километр және метр кезігеді. Оны табу формуласы S тең, яғни жылдамдық пен уақытты көбейтсек біз жолды табады екенбіз, иә. Жылдамдық V, сіздер бұрыннан танысыздар деген, километр сағат, метр минут, метр секунд. Енді бұл жағдайда мында әрі ескертіп жазып қойдым, есепте жүрілген жол, уақыт және жылдамдықтың мәні терісен бола алмайды. Барлық өлшем бірліктерді бір жүйеге келтіру керек мына кезде. Біреуінің жылдамдығы километр сағатпен берілсе, біреуінікі метр сағатпен берілсе, олардың барлығын бір жүйеге келтіруге керек болады бізде. Оны ұмытпаймыз, иә. Бұнда вот формула жылдамдық табу үшін жолды уақытқа бөлуіміз керек екен. Және уақытмен белгіленеді, сағат, минут, секунд. Әр түрлі жағдайға байланысты, мысалы, біз бірдей жүйеге келтіретініміз айтылды. Яғни, біз уақытты табу үшін жолды жылдамдыққа бөледі екенбіз. Ары қарай кеттік. Бізде әр есептің шартында мынандай жағдайлар кездесуі мүмкін. Бірінші жағдай. Қарама-қарсы бағыттағы қозғалыс дейді. Қарама-қарсы бағытта қозғалғанда бізде қандай жағдай болуы мүмкін? Бір нүктеден шығады, қарама-қарсы бағытта шығады, олардың алыстау жылдамдығын табу керек. Алыстау жылдамдығы, мысалы, айталық, екеуі бір нүктеден шығады, екеуі екі жаққа кетеді, екі сағаттан кейін олардың арасы қанша, бір сағаттан кейін олардың арасы қанша, яғни оның формуласы мынау екен. Және олардың бір-біріне бастапқы қашықтық, бір-біріне жақындау формуласы да мына формуламен анықталады екен, иә. Яғни неше сағаттан кейін бір-біріне жақындайды. Бір-біріне кездеседі деген сияқты. Енді есептерді қазір шығаратын боламыз. Толық теориялармен танысып алайық қажетті. Мына формуланы жазып қойсаңыздар болады. Суретін түсінем десеңіздер, суретке қарап паузаны бос қойып көріп алсаңыз болады. Келесі формулаға кеттік, яғни бір бағыттағы қозғалыс. Келесі бізде бір бағыттағы қозғалыс. Бір бағытта бір жерден, егер екі дене бір уақытта бір бағытта қозғалып бара жатса, олардың жақындау жылдамдығы болады. Яғни артында V1, яғни бірінші дене, екінші дене. Жақындау жылдамдығы қандай жағдайда болады? Егер бізде V1, V2-ден көп болған жағдайда олар жақындаудың жылдамдығы болады. Оны біз қалай табамыз жақындау жылдамдығын? V1 алынған V2. Сонда бұл жақындау жылдамдығына қатысты мынандай белгісі: V1 алынған V2 көбейтілген T десе. Иә? Яғни қанша уақыттан кейін қуып жетеді деген сияқты, артынан осынша уақыттан кейін шықты деген сияқты есептер болса, осы формула бізге керек болады. Келесі мынандай жағдай болуы мүмкін. Алшақтау жылдамдығы. Яғни екінші дене бірінші денеден жылдамдығы көп. Мына әдейі ұзын қылып көрсеттім. Бұл жылдам машина, жылдам дене, одан аз. Алшақтау жылдамдығы қандай жағдайда? Яғни V2 V1-ден артық болған жағдайда, онда бізде алшақтау жылдамдығы болады. Яғни алшақтау жылдамдығы V2-ден V1-ді алып тастаймыз. Бұның формуласы екеуінің арасы қанша болады бір сағаттан кейін
десе, мысалы, сіз осы жылдамдықтарын азайтып, сол уақытқа көбейтсеңіз, олардың бірне т уақыттан кейінгі ара қашықтығы мына формуламен анықталады екен. Жалпы осы керекті теориялармен таныстырып өтем. Қазір тағы да керекті теориялар қалды. Соның кейін біз есептер шығарайық. Келесі бір теория – орташа жылдамдық. Орташа жылдамдықты қалай табамыз? Яғни барлық жалпы жылдамдықты жалпы уақытқа бөлеміз. Яғни V жалпы бөлінген жалпы уақыт. Яғни бізде V1, қосылған V2, тағысын тағы кете беру мүмкін. T1 қосылған T2 қосылған. Осы жағдай біздің жалпы орташа жылдамдықты табуға болады. Келесі кеттік есептер шығаратын боламыз. Қасқыр өзінен 83 метр қашықтықтағы түлкіні 16,7-ден 3 метр секунд жылдамдықпен қуды. Түлкі қасқырдан 10,2-ден 1 метр секунд жылдамдықпен қашты. Қасқыр түлкінің неше секундтан кейін қуып жетеді дейді. Яғни бұл мысалы қандай нәрсе? Әжді 83 метр тұр. Осыдан не шығады? Қасқыр 16,7-ден 3 метр секунд жылдамдықпен десейп қуат дейді. Ал түлкі мұна жақта не? Қашады 10,2-ден 1 метр секунд жылдамдықпен қашса, қанша уақыттан кейін қуып жетеді дейді. Енді бұл жаңа бір бағытта жақындау жылдамдығына келеді, өйткені бізде мынау көп, онда бұл жақындау. Жақындау жылдамдығы да біз не істеуші едік? Олардың жақындау жылдамдығы қанша? 16,7-ден 3 алынған 10,2-ден 1 көбейтілген бізде уақыт белгісіз неше уақыттан кейін қуып жететіні. Және олардың ара қашықтығы бізде қанша болып тұр қазір? 83. Осы ара қашықтықты басып өту керек. Бұл формула бойынша. Енді логикалық түрде қалай жасайсыздар? Қазір көрсетейін. Формуланы шығарып тастайық бірінші. Мына кезде азайтсақ бізде 16,7-ден 3. Бұны қалай шыққан? 16,7-ден 3-тің біз жай бөлшектерге амалдар қолдануда біз мынандай нәрсені өткенбіз. Азайтқыш бөлшек 7-ден 3, 2-ден 1-ден кіші. Онда біз 16-ның 1 бүтінін бөлшектейміз. Бөлімі 7-ден 7 қып. Сонда 7-ден 7 мен 7-ден 3 қосылады, 7-ден 10 болады. Алынған 10,2-ден 1. Осы жақшаның ішін бірінші орындап тастайық. Бұнда 5 бүтін ортақ бөлім 14, мынаған 2, мынаған 7. 20-дан 7-ні алсақ 13. Енді осы 5,14-ден 13-ті мында бөлшек көбейтілгенде біз бұрыс бөлшекке айналдыруымыз керек. Онда бізде 14-ден 83 метр секунд жақындау жылдамдығы. Ендеше 14-ден 83 көбейтілген т тең 83. Бұдан т тең мына 83-ті бөлеміз 14-ден 83-ке. Ал бұл не істейді? 1-ден 83 деген сөз көбейтеді мына кері бөлшекке, яғни 83-ден 14. Бұнда 83 пен 83 не істейді? Қысқарады. Сонда бізде 14 секунд, яғни 14 секундта қуып жетеді дейді. Енді біз не жасаймыз? Түлкі мына жерден бастап қашты. Оның уақыты бізде белгісіз әзірге. Қараңыз. 10,2-ден 1 логикалық түрде шығарсаңыз көбейтілген т қанша уақыт жүретін белгісіз, және қосылған 83 метрмен. Неге қосылған? Өйткені
Мысал айталық, мына жерде түлкіні қасқыр қуып жетті дейік. Сол кезде қасқыр қанша жол жүру керек? Мына жерден бастап мынаған дейін жүру керек. Ол яғни түлкінің мына жолымен мына 83 метрді жүру керек. Яғни сол кезде қасқырдың жүрген жолы шығады. Қасқырдың жүрген жолы 16.73 т. Яғни екеуі бірдей уақыт жүреді. Остан мына формула шыққан негізінде. Мынаны шығарсаңыз да мынау шығады. Жалпы түсінікті деген ойдам келесі есепке кеттік ендеше. Кенгіру 1 секундта 3 метрге секіреді, ал баласы 1 метрге 0.5 секундта секіреді. Олар үйдің жанынан евкалипт ағашына қарай секіруді бір уақытта бастады. Үйдің жанынан бір уақытта бастады. Үйдің жанынан евкалипт ағашына дейін 180 метр. Яғни мына қашықтық 180 метр, иә? Жалпы екеуіне де S 180 метр. Екеуінде де қашықтық 180 метр. Жаңа кенгіруға да, кенгірудың баласына да екеуі бірдей 180 метр жүріп өтеді, бірақ жылдамдықтары әртүрлі, онда уақыттар да әртүрлі. Онда V кенгірудың кенгіру 3 метр 1 секундта 3 метрге секіреді, онда оның жылдамдығы 3 метр секунд. V кенгірудың баласы 1 метрге 0.5 секундта секірсе, бізге 1 секунд тағысы керек. Иә? 0.15 секундта 1 метрге секірсе, ол 1 секундта қанша метрге секіреді? Яғни пропорция бойынша табаса оға да болады. Яғни 1-ді 0.15-ге бөлсек, x тең 1 көбейту 1 дейік, бөлінген 0.15 десек, ол 2 метр, иә? Яғни 2 метр секунд. Ендеше олардың уақытын табу керек және кенгіру баласын қанша уақыт күтетінін табуымыз керек екен. Олай болса кеттік. Яғни мында тыны есептейміз. Кенгірудың қанша уақыт жібереді? Яғни 180 метрді мына жылдамдығына бөлеміз 3 метр секундқа. Сонда ол 60 секундта жетіп алады екен. Ал кенгірудың баласы осы 180 метрді 2 метр секунд жылдамдықпен жүрсе 90 секундта жетеді екен. Енді не істейміз? 90 секундтан аламыз 60 секундты, яғни 30 секундта жетіп алады күтіп тұрады екен. Келесі есепке кеттік. Келесі есепке кеттігенде ше ара қашықтығы 59 километр, екі ауылдан бір-біріне қарама-қарсы екі жаяу адам шықты. Бірінші жаяу адам 2 сағатта 7 километр, ал екінші жаяу адам 3 сағатта 8 километр жол жүреді. Егер екінші жаяу адам бірінші жаяу адамға қарағанда 1 сағат кеш шыққан болса, бірінші жаяу адам кездескенге дейін неше километр жол жүрген дейді. Енді бұны қалай шығарамыз? Қарайық. Такс. Екі ауыл дейік. Осы екі ауылдың арасы бізде айталық 59 километр дейді. Енді мынандай нәрсені еске түсіріп алайық. Жылдамдықтарын тауып алайық. Бізде бірінші жаяу адам 2 сағатта 7 километр жүрсе, ол 1 сағатта қанша жүреді? Яғни 1 сағатта ғысын табу үшін пропорция арқылы 2 сағатта 7 километр жүрсе, 1 сағат біз жылдамдық деген 1 сағатта жүретін жолы керек, иә? Онда біз x тең 7 көбейтілген 1 бөлінген 2 дейміз, иә? Сонда x тең 2-ден 7 екен жылдамдығы. Немесе 3.2-ден 1 километр сағат. Екіншісін дәл сол сияқты
3 сағатта 8 километр жол жүрсе, онда біз 8-ді 3-ке бөлеміз, деген сияқты, иә? Сонда 8-ді 3-ке бөлсек, 2,3 километр сағат. Енді келесі шартқа кеттік. Егер екінші жаяу адам бірінші жаяу адамға қарағанда 1 сағат кеш шыққан болса, онда бізде бірінші жаяу адам онда 1 сағат жүріп тастады. Ол 1 сағаты қанша километр оның? Мынау V1, мынау V2. V2 былай қарай келе жатыр дейік. Енді бұдан кездескенге дейін S1-дің жүрген жолын табуымыз керек. Сонымен бізде мынандай теңдеу шығарамыз қазір. Жалпы жол 59 километр, соны ескереміз. S жалпы тең бірінші жаяу адам жүріп тастады 1 сағат. Иә? Және одан кейін екеуі бірге жүрді. Біз оны не істеуші едік? V1 мен V2-ні қосамыз, иә? Немесе қоспайық, жаңа формула мен емес, өзіңіз логикалық түрде шығаратындай қып үйретейін. V1 мынау бері қарай V2, иә? Бір сағаттан кейін шықса, одан кейін V1 неше сағат жүргені белгісіз, тал сағат жүрді, қосылған V2-де сонша сағат жүреді. Сол кезде мына жолдың барлығы жүріліп кетеді де, бізде барлығы мына 59 шығады. Сонымен енді мына ішінде не белгілі, барлығын орындарына жазып шығайық. V1-іміз бізде 3,2 көбейтілген 1 қосылған. V1-іміз 3,2 қосылған. 2,3 тең бізде қанша километр жалпы? 59 километр. Енді осыдан шығарайтын болсақ, 59-дан 3,2 алынып кетеді. Сонда бізде және мына Т жақшаның сыртына шығарып тастасақ, ішінде не қалады? Мына екеуісі қалады. 3,2 мен 2,3 қоссақ, такс, мына жаққа қосайын, басқа түспен бір жағынан. Үш бүтін екіден бір қосылған, 2,3. Бұнда 5 ортақ бөлім 6, 3, бұнда 2, 4, 4-ке 3-ті қоссақ 7. Бұл мынау бұрыс бөлшек болып кетті, онда бұны араласқан түрінде жазсақ 1,6 ол 1,5 қосылады, сонымен 6,6. Яғни 6,6 көбейтілген Т тең 59-дан 3,2 алсақ 55,1. Енді бұдан Т-ны табатын болсақ, Т тең 55,2 бұрыс бөлшекке айналдырсақ 2,111 бөлінген, ананы да айналдырсақ 37, иә? 6,37 бұл тең 2,111 көбейтілген 37-6. 37 мен мында 111 қысқарады, 1 мында 3-тен, мына 6 мен 2-міз қысқарады, мында 3 қалады, сонымен 3-3-міз 9. Енді екеуі 9 сағат жүрген, ал бұл 1 сағат жүріп болғаннан кейін 9 сағат, ал оған бұл мына екінші шықпай тұрып 1 сағат жүріп тастаған, сонда барлығы 10 сағат жүрген. Сол бізге соны сұрап отыр. Яғни S1 қосыл ай S1 тең бұның жылдамдығы қанша еді бізде? 3,2 немесе 2,7 көбейтілген 10 сағат, иә? Бұл 10 мен 2 қысқарады, 5, 7, 5-іміз 35 километр. Яғни V нұсқасы екен.
яғни суретін салып отырсаңыз сізге түсінікті болады. Келесі есепке кеттік. Кешіріңіз, мен мұнда 33-ті белгілеп жеттім, 35-ті шығарып тұр. 35 Д нұсқасында тұр. Келесі есеп бізде екі жаяу жүргінші бір пункттен бір уақытта қарама-қарсы бағытта жолға шықты. Біріншісінің жылдамдығы 6 км сағат, екіншісінікі 8 км сағат. 5 сағаттан кейін екеуінің арасы неше километр болады? Бір пункттен қарама-қарсы бағытта бір уақытта шықты, иә? Яғни екеуі де 5 сағат жүрді. 1 2 3 Так, 1 2 3 4 5 е. Бірдей болмай кетті. 1 2 3 4 5. Мынаның жылдамдығы 6. Мынаның 8. Енді сіздерге суретін салсам, кішкене оңай қабылдайсыздар деген ойдамын. Яғни, бізде оның формасы былай еді, иә. 6 қосылған 8, көбейтілген 5. Яғни 6-8-іміз 14, 14 5-ге өлсек 70 километр. 5 сағаттан кейін екеуінің арасы, 5 сағаттан кейін екеуі мынандай жерде болады екен. Бір жерден шықса міне. 1 2 3 4 5. Яғни осы формула осыдан шыққан, логикалық түрде өзіңіз осылай суретін салсаңыз, формуланы ұмытып қалған жағдайда формуланы бірден еске түсуге көмектеседі. Мына жерден шықсам. Жалпы түсінікті деген ойдамын. Келесі есепке кеттік. Мына есептер Әділет Әмзебек және Ораз Келдиев Нұрғазы деген азаматтардың математикалық сауаттылық кітабынан алынып отыр. Алсаңыздар өте ыңғайлы, барлығы бір кітаптың ішінде жинақталған. Осы математикалық сауаттылықтағы есептердің келетін тақырыптардың барлығы теориясымен және бірнеше тапсырмалармен берілген. Дайындалсаңыз өте ыңғайлы. Соның ішінен мен сіздерге кейбір есептерді қарастырамын. Ара қашықтығы 60 км болатын екі ауылдан бір-біріне қарама-қарсы бағытта екі жаяу жүргінші жолға шықты. Біріншісінің жылдамдығы 3 км сағат, ал екіншісінікі 70 км сағат. 2 сағаттан кейін екеуінің арасы неше километр болады? Жалпы оны қалай табуға болады? Сол суретін көзге елестетейік. Ара қашықтығы 60 км болады дейді. Енді бір-біріне қарама-қарсы бағытта екі жаяу жүргінші жолға шықты. Біріншісінің жылдамдығы 3 км сағат. Екіншісінікі 7 км сағат. Олар 2 сағаттан кейін екеуінің арасы неше километр болады? 2 сағат деген анда үшеуден екеу жүрді. Тағы бір үшеу. Наған тағы бір жетеу. Сонда бізге мына араны табу керек қой. Мына ара қанша дейді? Осыны қалай табамыз? Яғни мына екеуін қосып жалпыдан алып тастасақ бізде шығады екен, иә? Сонда бізде S арасын табу үшін керекті арасын жалпы 60-тан алып тастай екен біз. Мына T көбейтілген қанша сағат екен? 2 сағат дейді, кешіріңіздер. 2 сағат. 60-тан алып тастаймыз. 2 сағат. Екеуін жылдамдығын қоссақ. 7 қосылған 3. Бұл 10, 10, 20. 60-тан 20-ны алып тастасақ 40 км екен. Екеуінің арасы 2 сағаттан кейін 40 км болады екен. Жалпы осы типтес есептер. Жолаушылар пойызының жылдамдығы 40 км сағат, ал жүрдек пойызының жылдамдығы 60 км сағат. Екі қаланың арасын жүрдек пойыз жолаушылар пойызына қарағанда 4 сағат 30 минутқа тезірек жүріп өтеді. Екі қаланың ара қашықтығын табыңыз.
мынандай бір кестемен шығару жолын үйретейін. Осындай есептерге өте ыңғайлы. Так, S V T. Так, бізде екі нәрсе бар. Екі пойыз бар. Now, S, так, басқа түспен алайын. S болсын, V болсын, T болсын, е? Мынау бірінші не жолаушылар пойызы, екіншісі жүрдек пойыз. Екіншісі жүрдек пойыз. Енді жолаушылар пойызының жылдамдығы 40 км сағат. Яғни не берілген соны жазамыз. Жүрдек пойызының жылдамдығы 60 км сағат. Такс, екі қаланың арасын жүрдек пойыз жолаушылар пойызына қарағанда 4 сағат 30 минутқа тезірек жүріп өтеді. Екі қаланың ара қашықтығын табыңыз. Так, ара қашықтық белгісіз, осы S-тің өзі тұра берсін ендіше. Алдында тыны табуға болады. Тыны қалай өрнектейміз, жылдамдықпен не арқылы? Жол арқылы, біз S-ті V-ға бөлшедік, онда S бөлінген 40. Онда S бөлінген 60. Мынау уақыт бізде, е? Мынау T2, мынау T1. Енді осы екеуінің айырмашылығындағы теңдеуді қалай құрастырамыз? Бізде T1 кішкене ұзақ уақыт жүреді, е? Жолаушылар пойызы. Жүрдек пойыз тезге болады. Енді қанша уақыт тезге болады? 4 сағат 30 минутқа. 4 сағат 30 минут. Бұны бөлшек қайналдыратын болсақ, мынау 30 минутты 60-қа нестейміз? Басқа түспен келтірейін. Мынау 60-қа бөлетін ұмытпаймыз. 4 сағат 30 минутты. Так, мынау теңдеу ғой. Так, 60 минут. Алпыс минутқа бөлеміз. Сол кезде бізде не шығады? Т1 тең Т2 қосылғаннан 30-ды 60-қа бөлсек 4.2-ден 1, немесе 4.10-5. Енді біз Т1-ден Т2-ні алсақ, бізде 4.15. Енді осыны Т1 мен Т2-нің мәндерін қояйық. S бөлінген 40 алынған S бөлінген 60. Бұл 4.10-5-ке тең дейді. Онда 40 пен 60-қа ортақ бөлім бізде 120, ең кіші ортақ бөлім. Мынаған 3-тен тиеді, мынаған 2-ден толықтырушы көбі. 3-тен 2-ні алсақ 1 S, яғни S тең 4.10-5 дейді. Енді S-ті табу үшін 4.10-5 пен 120-ні біз несе көбейтеміз. 4.10-5-ті 120-ға көбейтсек бізде 540 шығады. Яғни бізде ара қашықтық 540 км екен. Жалпы осы сіздерге пайдалы болса, достарыңызбен бөлісе жүріңіз. Осы тақырыпқа қатысты ұсыныс пікірлеріңіз болса, алғыстарыңыз болса, маған дайректке жазсаңыздар болады. Мына көрсетілген парақшаға Инстаграмда тіркеліп қойсаңыздар болады. Жақсы-жақсы осы түлектерге қатысты, мамандық таңдауға қатысты, жалпы өзін өзі дамытуы бойынша өзімнің алған кітаптардан алған білімдерін бөліп тұратын болам. Сол осымен видео сабақ аяқталды.